Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Бүгін біз 7-ші сыныптың бір мүшелер тақырыбына берілген 2-6 есепті шығаратын боламыз. Жалпы бір мүшелерді шығару үшін біз таңбалардың көбейтіндісін білуіміз керек ережесін, және де 3 ережені сақтауымыз керек. Ең алдымен таңбаларын көбейтуіміз керек, екінші сандарды көбейтеміз, үшінші бірдей айнымалыларды көбейтетін боламыз. Бірінші есеп. Бұл жерде бізде 3 бір мүше берілген. Осы 3 бір мүшені көбейтеміз. Бірінші ереже таңбаларды көбейтеміз. Плюсқа минусты көбейтетін болсақ, минус шығады. Минусқа плюсты көбейтетін болсақ, тағы да минус шығады. Екінші санды көбейтеміз. Мына жерде 1, 1-ге 7-ні көбейтсек 7, 7-ге 4-ті көбейтсек 28. Үшінші бірдей әріптерді көбейтеміз. X-тің квадраты. Демек, X-тің дәрежелерін қосамыз. 1, 1, 4. Y-ті көбейтеміз. Y мына жерде 1 дәреже. 1-ге 2-ні қоссақ 3, 3-ге 1-ді қоссақ 4. Мінекей. Екінші мысал. Екінші мысалда бірінші таңбаларды көбейтеміз. Плюсқа минусты көбейтсек минус, минусқа плюсты көбейтсек тағы да минус болады. Екінші сандарды көбейтеміз. 10-ға минус 1-ді көбейтсек 10, 10-ға 0,10 көбейтсек 6 шығады. А деген әріптерді көбейтеміз. А-ның 2 дәрежесі, оған 1-ді қоссақ 3, 3-ке 3-ті қоссақ 6 болады. В-ның 1 дәрежесі, 2 дәрежесі қоссақ 3 дәрежесі болады. Мінекей. Үшінші мысал. Бірінші таңбаларды көбейтеміз. Плюсқа минусты көбейтсек минус болады. 0,3-ке 3-тен 1-ді көбейтетін болсақ, 10-нан 1 шығады. N деген әріп тек қана мына жерде бар екен, демек өзін ғана жазып қоямыз. M деген әріп 2 дәрежесі, 6 дәрежесі қоссақ 8 дәреже болады. Төртінші мысал. Бірінші таңбаларын көбейтеміз. Плюсқа минусты көбейтсек минус, минусқа минусты көбейтетін болсақ плюс шығады. Плюс шықса жазбаймыз. Сан жоқ бұл жерде. Үшінші бірдей әріптерді көбейтеміз. А 2 дәрежесі, оған 1-ді қоссақ 3, 3-ке 1-ді қоссақ 4 дәреже болады. Келесі В 1 дәрежеге 1-ді қоссақ 2, 2 дәрежеге 2 дәрежені қоссақ 4 дәреже болады. Мінекей. Осы тақырыпқа байланысты түсінбеген есептеріңіз болса, сұрақтарыңыз болса, комментарийге жазып қалдырыңыздар. Және де 7-ші сыныптың басқа да есептерін дайын шығарылу жолымен көргілеріңіз келсе, менің каналыма тіркеліңіздер.